Мемлекет басшысы Касым Жомар Токаевтың үкіметтің кеңейтілген отырысында сөйлеген сөзінде біз 2029 жылға қарай экономикамыздың көлемін 450 миллиард долларға жеткізуіміз керек. Яғни нақты меже бар, енді тек жұмыс істеу қажет. Бұл еліміздің жалпы ішкі өнімі жыл сайын кемінде 6%-ға өсуі керек деген сөз. Сондай-ақ макроэкономикалық көрсеткіштермен қатар халықтың нақты табысы да қарқынды түрде артуы керек. Бұл өте маңызды міндет. Бір сөзбен айтқанда, бізге шын мәнінде сапалы даму қажет. Сондықтан әрбір қадамды жан-жақты мұқият ойластырып, батыл әрекет ету керек деген болатын. Президенттің алдымызға қойған осынау асқақ мақсатын орындау бағытында ауқымды жұмыс жүргізіліп жатыр. Соның ішіндегі ең маңызды бағыттарының бірі өнеркәсіп кәсіпорындарын көптеп ашу. Жұмыс істеп тұрған зауыт фабрикалардың өндірістік қуатын арттыру арқылы отандық экономиканың нақты секторын дамыту екені баршаға аян. Осы орайда Шымкентте кернеуі 110-220-500 киловатт, ал қуаты 500 мегаваттқа дейінгі трансформатор жабдықтарын шығаратын зауыт 5 жылдан бері жұмыс істеп келе жатқанын айтып өткен жөн. Бұл кәсіпорын Азия Трафо жауапкершілігі шектеулі серіктестігі деп аталады. Ол сондай-ақ Алагеум Электрик электромашина жасау саласындағы жетекші өндіруші компания құрамына кіретін өндіріс ошағының бір ретінде танымал. Омар мырза, жалпы қазір сіздердің кәсіпорындарыңыздан трансформатордың қанша түрі шығып жатыр? Жалпы түрі болғанда біздің тұтынушыларымыз Қазақстан электр жүйелерін басқару компаниясы КИГОК деп айтамыз, акционерлік қоғамы. Сонда желілерде қолданылатын барлық трансформаторлардың түрі, оның ішінде атап айтатын болсақ, 110, 220, 500 киловольтқа арналған трансформаторлар, автотрансформаторлар, реакторлар. Одан кейін регулировочный трансформатор деп айтамыз, автотрансформатордан кейін қолданатын. Соның барлық түрлері бізде шығып, соларға қойып, уже 5-ші жылы олардың желілерде жұмыс істеп тұр. Онымен қоса, Қазақстан темір жолында қолданатын барлық трансформаторлардың түрі, оның трехфазный исполнение деп айтамыз, однофазный исполнение, барлық трансформаторлардың, барлық қуаттарын бәрін, бүкіл талаптарын бәрін жауып қойдық. Ол да 4-5 жылдың көлемінде уже жұмыс жасалынып жатыр. Тағы да металлургиялық заводтар бар Қазақстандағы, солардың барлық трансформаторларын, печной трансформаторлар деп айтамыз, преобразовательный трансформатор дейміз, солардың барлығын жасап, уже 2 жыл, 3 жылдың көлемінде жұмыс жасап тұр. Тек қана біз трансформаторды жасап қана қоймаймыз, және де сырттан келген трансформаторлар, өкінішке орай, біздің еліміздегі электр желілердің талабына сай келмегендіктен бе, или басқа, олардың методика расчеты басқа болғандықтан ба, или технология сборкасы басқа болғандықтан ба, бізде Қазақстанда көп істен шығады. Атап айтатын болсақ, Шымкент қаласындағы, Бозарық пасындағы Семестің трансформаторы, Астана қаласындағы, Байтерек пасындағы 100 киловатт трансформатор Семестің, сол, одан Қытайдан келіп атқан трансформатор бар. Металлургия заводындағы Италиядан келген трансформаторлардың барлығын істен шыққан екен, бізге келіп капитальный ремонт дейміз ғой, соларды жасап, қайтадан перерасчет жасап, аммутлерін ауыстырып, олардың кемшіліктерін тауып, қайтадан істен шықпайтындай етіп жасап беріп отырмыз. Ал сіздердің өнімдеріңіз сондай жағдайда түскен кездер болды ма? Біздің өнім Қазақстанның ішінде или жіберген сырттағы, онда әлі жағдайға келген жоқ әлі. Ал бола қалған жағдайда сіздерде кепілдік бар ма? Қанша мерзім кепілдік? Біздің кепілдігіміз негізгі срок службасы трансформатордың жұмыс істеу уақыты 30 жыл, 35 жыл. Ал біз кепілдік беретін уақыт 5 жыл. 5 жылдың ішінде, егер сондай бір қолайсыз жағдай болған кезде, біз автоматты түрде оны алып келіп, заводта, немесе сол объектің басында восстановить етіп беруге біз дайынбыз. Оның біз отдельно бізде, ол үшін технологиялық инструкциямыз бар, қалай әрекет жасауымыз бойынша тез арада. Сол себептен пока бізде ондай жағдайлар болған жоқ. Енді бір жерде маяқ қаны бар, жай ғана прокладкадан кетіп қалатын әдеттегі жағдайлар олар. Ондан кезде біз оперативно қимылдап, соны жаңағы уақытылы орнына келтіреміз ондай жағдайларды. Омар аға, мынау президентіміз Қасым Жомарт Тоқаевтың өзі жас мамандарды, әсіресе жұмысшы мамандарын қолдау туралы үлкен тапсырма берген болатын. Және бизнестің әлеуметтік жауапкершілігі аясында сіздер жас мамандар, не болмаса әлеуеті әлжуаз топтағы азаматтарды қалай қолдау білдіресіздер? Бізде біріншіден мамандарды енді өзіміз дайындап отырмыз бүгінгі таңға. Өйткені бұл ондай оқу орын жоқ, өкінішке орай. Трансформатор жасау бойынша енді машина жасау, энергетика деген мамандықтары бар. Солардың ішінен былай дайындаймыз. Бізде бірінші 9-шы класты бітіріп, или 11-шы класты бітіріп, Кентаудағы политехникалық колледжіміз бар. Ол Кентау трансформатор заводының базасында орналасқан. Оның ерекшелігі дуалды түрде дайындайды. Олар мысалға түске дейін теория оқитын болса, түстен кейін барып, соны практикада өз қолдарымен жасап, көздерімен көре алады. Сол себептен олар тез дайындалады, тез уақыт аралығында и тез түсіне алады. Содан шыққан мамандар жақсы болып шығып жатыр. Одан шыққан жақсы оқимын деген талабы бар мамандарды жоғары оқу орындарына, бұл Қазақстанда өзіміздің еліміздегі болмаса сырттағы шетелдегі қандай вузды таңдаған болатын болса, сол оқу орнына барып оқып келуіне, соның қаражатын көтеріп, барлық мүмкіншіліктерін жасаймыз. Онымен қоса біз өзіміздің заводымызда Шымкент қаласындағы Мұхтар Әуезов атындағы университеттің энергетика кафедрасымен шартқа отырып, дуалды түрде 3-4 курстан осы жерде оқып, дуалды түрде білім алуға біз сондай мүмкіншілік бердік. Олар келіп бізде оқиды, түске дейін оқып, түстен кейін осы практикада жұмыс жасайды. Онымен қоса тағы да Сәтпаев атындағы ғылыми зерттеу университеті Алматы қаласындағы оның да энергетика кафедрасының 3-4 курс студенттерімен жұмыс жасап, осы жерде кафедрасының филиалын ашып, оны да дайындалады. Содан қалған мамандарды біз осы жерде бірінші производстводан бастаймыз. Производствода басталады. Бізде производствода өтіп, өз техпроцестің бәрі өтеді. Бизнес процесс бар, техпроцесс олымен олардың қысқа арада өзінің талабына, қабілетіне қарай бір айда тапсырама, 2 айда тапсырама, соны категорияға тапсырайды. Содан кейін біз квалификационды характеристика береміз, и сосын өзінің жұмыс орнын белгілейміз арқылы. Сонда олар іс тәжірибеден өте жүріп айлық алады ма, не істейді? Мысалы, іс тәжірибеде жүрген кезде орташа айлығы 150 000 теңге айлық төленеді. Жатақханадан орын береміз. Сөйтіп 2 ай мүмкіншілік береміз. 2 айдың ішінде ол жаңа квалификациялық характеристика алу керек. Инженер болатын инженер алады категория, ал жұмысшы болатыны 1-ші, 2-ші, 3-ші разрядтағы 6-ші разрядқа дейін жаңа осы жұмысшылардың несін алады, категориясын алады, сонымен арқай жұмысшы барады. Ол өзі одан өткеннен кейін ол зельный оплата тұрда дейміз, өзінің істеген жұмысына қарап жалақысын алады. Орташа жалақы бізде биылғы жылға 400 000 мен 450 000, 500 000-ның арасын құрайын деп тұр. Өткен жылы 350 000, 450 000 арасы болған. Әлеуметтік пакеттер бар ма? Әлеуметтік пакеттер енді бізге келіп, осы жерде отбасы құрып атқан азаматтарға 500 000-ға дейін пособие береміз, одноразовый пособие. Одан кейін әрбір өзіміздің осы жұмысшылардың жаңа отбасында нәресте өмір келіп алса, оған әр балаға 500 000 теңгеден төленетін бар. Және де мынау айтылып кеткен жаңағы біздің общежитиямыз бар. Общежитияда орын беріледі. Ол жерде тегін тұрады, сосын жұмысшыларға енді азғантай көлемден 100 теңге деп айтамыз, тегін тамақ беріледі. Ол бар. Сосын оқимын, білім аламын деген, қай жерге бар оқимын десе де, сол білім аламын деген білім саласына кететін қаражаттың бәрін өзіміз көтереміз. Өсіп, өнуіне, маман болуына барлық жағдай жасалынып, соның бүкіл қаражаттары осы заводтың есебінен болады, компанияның есебінен болады. Ал бизнестің әлеуметтік жауапкершілігі аясында не жасайсыздар? Бизнестің әлеуметтік жауапкершілігі аясында елімізде болып атқан мысалға, батыс өңірлер, солтүстік өңірлерде су апаты, су тасқыны болған елдерге біздің Алагеум Электрик компаниясының атынан 1 миллиардтан аса жәрдем көрсетілді. Оны әр заводтың өзінің үлесі бар. Сол жерде жиналған компанияның құрамына кіретін заводтардың, соның ішінде біздің де заводтың үлкен үлесі бар. Онымен қоса қаладағы мысалға Ордабасы ауданындағы фонтан деп айтамыз, фонтанның реконструкциясына тағы да осындай Ордабасы алаңында. Одан басқа қаламызда егер мына силовой трансформатор деп айтамыз, жоғары трансформатор істен шығатын болса, соны алып барып, алып келуі, сосын орнына қойып беру бойынша жәрдем береміз. Енді кей жағдайларда өзіндік құнымен жасап береміз, қалғанша алып барып, алып келу, оны жұмысы өзіміздің услугамыздың қаражатын алмаймыз, тек материалдың ғана қаражатын қойып, көмектескен бірнеше объектілеріміз бар. Онымен қоса біз ұлттық спортқа қазір спонсор болып отырмыз. Биылғы жылға қыркүйек айында өтетін көшпенділер ойындарына бүкіл әлемдік енді генеральный спонсор деп отырған сол біздің Алагеум Электрик компаниясы, соның ішінде біздің зауыттың үлесі соның ішінде. Азия Трафо зауытының құрылыс жұмыстары 2017 жылы басталып, 2019 жылы пайдалануға берілді. Сол жылдан бастап кәсіпорын өнім шығаруға кірісті. Тассай индустриалды аймағында орналасқан зауыт аумағы 12 гектарда құрайды. Бүгінгі таңда өндіріс орнында 250 адам еңбек етеді. Олардың орташа айлық жалақысы 428 мың теңге. Мұнда күрделі технологиялық өнім шығарылатындықтан жұмысшылардың біліктілігіне қатты көңіл бөлінеді. Сондықтан оларды оқыту шеберліктерін шыңдау үздіксіз жүріп отырады. Жалпы сіздердің өнімдеріңіз шетелге де экспортталады деп естеміз, өйткені бұл Қазақстандағы ең алып өндірістердің бірі. Қай елдерге өнімдерді экспорттап жатырсыздар? Жалпы біздің өнімдер тек қана Қазақстанның рыногына ғана сұранысқа емес, ол орталық Азиядағы 110-220-500 киловольт жалғыз завод болғандықтан біз Орта Азияның барлық елдеріне қойып жатырмыз. Атап айтқанда Өзбекстан көршілес, Таджикстан, Түркмения, Қырғызстан, Ресей, Украинаға жіберіп жатырмыз қазір. Одан ары Армения, Грузия, Азербайжан елдеріне қойып жатырмыз. Сол елдерде біздің шығарып атқан өнімдеріміз, трансформаторларымыз үлкен сұранысқа ие. Осы бүгінгі күнге биылғы жылға 20%-дан 30%-ның арасында жалпы шығарып атқан өнімнің 20-30%-ын сол экспортқа шығып жатыр. Ал шикізатты, мынау жабдықтардың қажетті болған заттарын қай жақтан алдыртасыздар? Жалпы импорт бар ма? Жалпы біз импортқа тәуелді болмау үшін негізгі бұл трансформаторда қолданылатын провод. Проводты өзіміздің Қазақстанның Қазақмыс корпорациясынан соның шикізат ретінде катынгісі аламыз, катынгіден проводтарды өзім шығарамыз. Ол мынау трансформатордың құрылысындағы үлесі, ол пайызы, үлес пайызы 50%-ға дейін құрайды обмотка. Себестоимызды өзімдік құнында. Сол затты өзім шығарып жатырмыз қазір. Одан кейін қалған заттардың бәрі шикізат ретінде алып келіп, мысалы изоляционный материалдар деп айтамыз, оқшаулаушы материалдар. Оларды да өзіміз өңдейміз. Металды өзіміздің қазақстандық зауыттардан сатып аламыз, листовой металдарды, одан ары қарай кесіп, оны ары қарай механикалық обработкадан өткізіп, жинап, дәнекерлеп, одан кейін краскілеп, осындай өнім түрі шығады бізде. Омар мырза. Енді мынау регулятор, РПН деп айтамыз, регулятор напряжения под нагрузкой. Оны шетелден Германияда, одан кейін қазір бүгінгі күнде Қытайда шығып жатыр. Осы екі ғана завод бар әлемде, екі завод. Біреуі Қытайдағы заводтың аты Хуамин, МР деген завод бар Германияда. Сол екі заводтан аламыз. Высоковольтный ваттарды тоже Европадан келеді, Ресейде бар, сосын тағы да Қытайдан шығатындары бар. Қалған өнімдердің барлығы, мысалға мынау радиатор деп айтамыз, мынау система охлаждения, бұрын бұның бәрі импорт болған. Газ біз оны Орал қаласындағы Уральский трансформаторлық заводтың аумағында осы радиатор, пластиншты радиатор шығаратын үлкен цех қойып, содан шығарып, өзіміз пайдаланып жатырмыз. Жалпы Омар ағайы, қазір техника мен технологияның өте тез қарқынды түрде дамып жатқаны барлығымызға белгілі. Ал енді сіздер жыл сайын бір жаңашылдыққа ұмтылып, сондай жаңа өнім түрлерін құрастыруға деген ниеттеріңіз қалай болып жатыр? Жоспарларыңыз жалпы? Жалпы біз ол мәселенің бәрін алдын ала біліп, ондай қазір мировой требование деді ғой, жаңағы экодизайн деп айтылады. Мына трансформатордың өзіндік потерясы деп айтады. Собственная потеря трансформатора төмен болу керек қазір. Ол барлық жерде қойылып жатқан талап, сол талаптарға сай қандай материалдардың түрі болса, соны алып, соны изучать етіп, соны исследовать етіп, содан кейін бүкіл электромагнитный параметрлерін бәрін қайталап санап деген сияқты. Оған өзіміздің дайындалған мамандар бар, оған программамыз бар. Сол программаның арқасында әлемдік стандарттарға сай өнімдер шығарып отырмыз трансформаторға. Кәсіпорын жасайтын өнім түрлеріне келсек, мұнда автотрансформаторлар, күштік май трансформаторлары, ал қуаты 500 мегаваттық, кернеуі 110-220-500 киловаттық ректорлар шығарылады. Өндірістік қуаты жылына 12.000 мегаваттан асады немесе 120 трансформаторды құрайды. Бүгінгі таңда жылдық қуаттылығы 70 трансформаторға жетіп отыр. Компания өнімдері Астана, Шымкент қаласы мен Түркістан, Павлодар, Өскемен, Ақтау, Қарағанды, Атырау өңірлеріндегі қосалқы станцияларға орнатылған. Сонымен бірге өнімнің 16% үлесі сыртқы елдерге экспортталады. Экспорт үлесін арттыру мәселесіне де ерекше көңіл бөлініп отыр. Соның аясында ТМД елдері нарығына кернеуі 110 киловаттық және одан да жоғары трансформаторлар жабдықтарын жөнелтуді арттыра бермек. Қазір алдымызда сіздердің мамандарыңыз мына үлкен темірді орналастырмақшы, иә? Түсіндіріп айтып өтіңізші, не істейін деп жатыр? Мынау трансформатордың негізгі бөлігі, біз активный часть деп айтамыз, мына трансформаторға магнитный системаға аммоткілер орнатылған, оған жаңа РПН переключатель орнатылған, схемалары жиналынған, одан кейін мына пешке салып кептірілген трансформаторда өзінің багіне салып жинайын деп жатыр. Мынау бірінші основасын дайындап жатыр. Қазір мынау тексеріп, материалдардың қай орында тұрғандықтарын, комплектацияларын бәрін тексеріп солай зерттеп жатыр. Одан кейін мына жоғарғы бағы деп айтамыз, мына төменгі баққа жоғарғы бағы орналастырылады. Одан кейін вакуумный система дейміз, вакуумный системаға салып, трансформатордың бағының ішіндегі қалған ылғалдықты сатып алып, одан кейін май құю процесі басталады. Май құйылғаннан кейін трансформатор уже зертханаға жөнелтіледі. Бұл жаңағы испытанияға дайын деген сөз. Майда бақты салып болып, жиналып болғаннан кейін құйылады. Май қайдан келеді? Майды қайдан алыстыр жалпы? Майда түрлі майлар қолданады, органический масла дейміз, нитра деген масла Европадан шығатын бар. Одан кейін ГКВГ деген бар, ол Ресейден шығады қазір майлар. Ол бізге сырой күйінде келеді, оны отдельно біз оны алдын ала тазалаймыз, отдельно ол үшін бізде цехымыз бар, оның ішінде арнайы оборудованиялары бар. Мына Микафлют деген Швейцарияның компаниясы. Бұл именно майды тазалап, кептіріп, осы трансформаторға құятын қондырғы. Ал жалпы негізі трансформатордың негізгі бөлшегі қайсы деп ойлайсыз? Қайсысы? Бұл жердегі негізгі емес бөлшегі жоқ, әр бөлшек артық зат салынбайды трансформаторға. Бұның ішіндегі основной жаңағы айтамыз, жауапты жері деп айтсақ болады, ол мына обмотка деп айтамыз, орам. Бұл ораммен бірге орамның ішінде қолданатын изоляция оқшаулағыш деп айтамыз. Соны осы екі основной напряжение ұстап, сыммен оралады. Сымдар оралады, әрбір орамның арасында изоляция болады. Әрбір сым бір-біріне тиіп тұрмау керек. Әр обмотканың өзінің количество витогы бар. Сол витоктармен ол жаңа напряжение жоғарлатады, төмен түсіреді. Және қуатын жоғарлатады, төмен түсіреді. Сол себептен осы ең жауапты узіл деп айтамыз, узілдардың бірі обмотка. Жалпы негізі осы трансформаторды құрастыруда темірдің қай түрі көп қолданылады? Темірдің бізде электротехническая сталь деп айтамыз, магнитный система. Мынау бірінші орам мен екінші орамның арасында магнитный индукция арқылы жаңағы напряжение біріне бірі өтіп преобразование болады. Соны сол үшін магнитный система электротехническая сталь деп аталады. Оны отдельно қондырғыда кесіледі, оны кесу дәлдігі барлығы жоғары талаппен кесіледі, өйткені оны егер қисайған жағдайда оны трансформатор зертханада оны испытаниядан өтпей қалады. Жалпы осы қазір мына өздеріңіз көріп отқандай жоғарғы бағы төменгі баққа мына активный частьқа отырғызылады, одан қарай май құйылып сол процесті көре береміз. Азия Трафо өнімдері сапа менеджменті, қауіпсіздік еңбекті қорғау, экологиялық менеджмент бойынша түрлі халықаралық сертификаттармен расталған. Зауытта ең соңғы үлгідегі жабдықтар мен станоктар орнатылған. Олар еңбек өнімділігін арттырып, жұмыстың көп бөлігін автоматтандыруға, өнім сапасын жақсартуға көп үлесін қосып отыр. Тіпті өндірістік басқаруда әлемдегі бренд өнімдер шығаратын алпауыт компаниялардың озық тәжірибелері қолданылады. Зауыт жабдықтары толығымен автоматтандырылған. Яғни жұмыс күшін көп қажет етпейді деген сөз. Соған қарамастан мұнда 300-ден астам маман жұмыс істейді. Ал үдемелі индустриалды инновациялық бағдарламаның мұнда айқын көрінісі бар деуге болады. Мысалы, мынау аппарат сталь темірлерді өзі кесіп, бөлшектеп, қажетті мөлшердегі трансформатор жабдықтарын дайындап береді. Автоматты түрде. Трансформатор істеп жатыр. Трансформатордың регулировка аммотка дейді, топ есептеп тұрады, көбейтіп, азайтып тұратын жерін істеп отыр қазір. Соны жалғап, орап отырмыз қазір, изоляция жасап отыр. Күн сайын осындай жұмыстарды қанша орнап қарастырасыз? Мысалы үшін, мынандай трансформаторда бір 2 күнде істеп шығарамыз. Аптасына бір 3-ін істейміз ғой. Айлық жалақыларыңыз жақсы? Құдайға шүкір, айлығымыз жақсы, құдайға шүкір. Мамандығыңыз қандай? Электроэнергетик ғой. Жо-жо-жо, өкінбеймін. Құдайға шүкір, заводқа келіп, құдайға шүкір жағдайымыз жақсы. Басқа жақтан қарағанда бұл жерде зарплата жақсы. Құдайға шүкір. Таза, ыңғайлы. Несімен жақсы дейсіз? Тазалық, бұл жерде көбінесе тазалық, өте таза жер. Ыңғайлы да, рабочыларға жағдай жасаған. Зарплата уақытылы түседі. Экологиялық тазалықты сақтау мақсатында кәсіпорын аумағында 1500-ден астам жеміс ағаштар отырғызылған. Сондай-ақ білікті кадрларды даярлау мен дуалды оқыту жүйесін күшейту бағытында еліміздің жетекші технологиялық жоғары оқу орындарымен арнайы келісімдер жасалған. Мәселен, өткен жылы зауыт базасында ашылған Сәтпаев университетінің энергетика кафедрасы соның бір айғағы. Кәсіпорын 2019 жылы Шымкентте өткен Қазақстанның үздік тауары өңірлік көрмесінде өндірістік мақсаттағы үздік тауарлар номинациясының жеңімпазы атанған. Дәл осы номинацияны компания былтырғы байқауда да жеңіп алды. Маған жұмысым өзіме ұнайды. Изоляциясын орап отырмын. Бұны орау міндетті, орамайтын болсақ, жаңағы бір-біріне тиіп соғылады да касание болады. Электроснабженец. Өкінбейсіз ба осыннан? Жоқ, өкінбейсіз. Баласын алдыңыз? Жоқ, жеңіл. Ораймыз ғой біз тек. Бұндай алып істемейміз. Қанша жыл болды? Мен бұл жерде 3 жыл болды. Бұрын? Бұрын Кентауда істеген. Кентауда? Ал сіз келдіңіз? Иә. Шымкентте тұрдыңыз ба? Иә, өшірін тұрғаным ғой, иә. Өшірі көшіп келген. 3 жыл болды. Я отбасымен көшіп келдім ғой. Негіз Кентауда тұрғамда. Кентау жақсы ма көшіп? Нөшерін өт. Жақсы, тазалығы жақсы, исосын бәрі, удобствасы бар, тамағы жақсы, айлығы жақсы деген сияқты ғой енді. Елінің көгеруіне атсалысып жатырмын. Электр қуатын беріп жаңа. Жақсаруына атсалысып жатырмыз. Жалпы кәсіпорынның жобалық құны 32 миллиард теңгеге тең, оның 17-де 4 миллиард теңгесі компанияның жеке қаражаты. Қалған инвестициялық қаржыны компания банктен несиеге алған. Тассай индустриалды аймағында орналасқан үшін және инновациялық өнім шығарғандықтан кәсіпорынға мемлекет тарапынан бірталай жеңілдіктер қарастырылды. Айталық технологиялық жабдықты әкелген үшін баж салығынан, сондай-ақ ставка бойынша жер, мүлік, корпоративтік табыс салықтарынан босатылды. Мен осы зауытта жұмсасап жатқаныма 1,5 жылдан уақыт өтті. Көптеген тәжірибелер жинап жатырмыз. Зауытта көптеген жағдайлар жасалған бізде. Өзімізде мысалы жатақхана бар, алыс жақтан келетін жұмыс істейтіндерге жатақхана берілген. Жалақы жоғары, мықты деңгейде. Инженерлер осы жерден шығады көбінесе негізі. Өкінбеймін бұл зауытта жұмсасап жатқаныма. Мен жастар практикасымен жұмыс беру қамту орталығынан универ бітіргеннен кейін осы жаққа келдім. 9 ай сол жұмыспен қамту арқылы жұмыс жасап жүрдім практика. одан кейін осы жаққа тест тапсырып, экзамен тапсырып, штатқа өттім. Содан кейін мен Алматы қаласында Сәтпаев университетін бітірдім машиностроениеге. Болашақта енді ары қарай карьерный рост сол мақсатта. Азия Трафо компаниясының төрағасы Омарасановтың айтуынша, кәсіпорын трансформаторлардың барлық бөлшектерін өзі жасап шығарады. Сондықтан оның өнімдері 100% отандық өнімдеуге толық негіз бар. Көптеген елде, тіпті Еуропа мемлекеттерінің өзінде, қасымыздағы көрші Ресейде де трансформаторды толық бір зауыт өндірмейді. Әр бөлшегін әр зауыт жасайды. Ал Азия Трафо трансформаторларға қажетті бүкіл маңызды бөлшектерді бір өзі жасап, оны сынақтан өткізіп, сапалы құрастырып шығарады. Трансформатор жабдығы өзінің төл өнімі болғандықтан оның сапасына да күмән келтірмейді, сондықтан 5 жылға кепілдік мерзімін береді. Кәсіпорын сондай-ақ бұзылған шетелдік трансформаторларға отандық компаниялардың өтінішімен жөндеу жұмыстарын жүргізеді. 2019 жылы ашылған өндіріс орны жыл сайын өсіп, өркендеп, экономикамыздың дамуына ерекше үлес қосып келеді. Жыл сайын өздерінің алдына жаңашылдықты жасап шығаруды міндет етіп отыр. Айталық, кәсіпорын былтыр 250 киловатты құрайтын 3 фазалық жабдық ойлап шығарды. Бұл зауыт тарихындағы ең үлкен жетістік деп айтуға болады. Айта кетейік, бұл кәсіпорыннан шығатын трансформатордың 30% шетелге экспортталады. Мен бұл зауытқа 2019 жылы Қарағанды мемлекеттік техникалық университетін аяқтаған соң шихтовщик сборочный цеха болып жұмысқа тұрдым. 2 жыл цехта рабочий болып жұмыс жасадым. 2021 жылы тест тапсырып, конструктор должностына өттім. Содан бері инженер-конструктор по активной части. Қазіргі уақытта мен трансформатордың отводтарын жүргізу чертеждерін жасаймын. Электр схемаларын жасаймын. Ең алдымен біздің жұмыс ұқыптылықты қажет етеді. Өйткені трансформатор жинау барысында біздің чертежде қателіктер кететін болса, ол поэтапно үлкен проблемаларға алып келуі мүмкін. Сондықтан да ұқыптылықты есептеуді, сондай қасиеттерді қажет етеді. Мен жоспарым осы зауытта мен 5 жыл көлемінде жұмыс істеп жатырмын. Ары қарай өзіміздің мамандығымыздың қыр-сырын үйреніп, мықты маман болу, ведущий конструктор болу. Негізінде энергетика мамандығын оқығам, бірақ трансформатор жайлы бізде университетте сырттай кішкене мәліметтер берген. Осы зауытқа кіріп, толық үйрене бастадық. Негізінде енді Шымкентте болғандықтан көбісі ойлайды, Шымкентте жұмысқа тұру қиын. Алайда мен бұл жерге только резюме тастау арқылы жұмысқа тұрғам. Қорқпау керек, өзің бағыңды сынап көру керек, рисковать ету керек. Сол кезде бәрі дұрыс болады. Ал цехта да жұмыс істейтін жастар бар. Жоғарыға, инженерлікке тест тапсыруға, сондайларға қорқады. Бірақ қорқпай, өзінің бағын сынап көрсе, бәрі де болады деп ойлаймын. Өзің біліміңе, өзіңе сенсең болды. Техникалық мамандықтар сұранысқа ие. Көбісі техникалық мамандықтардан қашады, өйткені жұмысшылықты ойлайды. Бірақ та қазір біздің Қазақстан индустриалды даму, техникалық даму үстінде көптеген мүмкіндіктер бар, заводтар ашылып жатыр. Сондықтан да техникалық мамандықтарды қорқпай таңдай беруге болады деп ойлаймын. Біздің қазіргі тұрған цехіміз бұл зертхана, өзімізден шыққан өнімдерді осында кіргізіп, барлық жаңа приёмоздачный испытание деп айтамыз, типовое испытание солардан осы жерде жасалынады. Бұл жерде трансформатордың дұрыс жиналғаны туралы, жиналмаған туралы анықтаймыз. Және де барлық техникалық параметрлерін бәрін тексеріп, нормативтік талаптарға сай келеді, келмейді, соны анықтаймыз. Лаборатория бұл жерде международный аккредитациядан өткен, бүкіл оборудование әлемдегі белгілі Хайвольт деген компания бар Германияда. Соның оборудованиясы дәлдігі өте жоғары. Бұл Орта Азиядағы ең жалғыз лаборатория болып есептелінеді бүгінгі таңға. Бұл цехтің ішінде білікті мамандар жұмыс жасау керек. Өйткені бұл жерде кернеу өте жоғары. 2 миллион 400 вольт көтеріледі мына жерде. Генератор импульсы напряжения деп айтылады. Ол жерде грозовой импульс создавать етеміз. Сол себептен бұл жерде білікті мамандардан 12 маман жұмыс жасайды. Өзінің басшысы болады. Әдетте зауыт болғаннан кейін әрбір шығарып атқан өнімді тексерістен өту керек. оның бәрі міндетті түрде біртіндеп бүкіл өзі ГОСТ бар, бұрыннан келе жатқан стандарт. Сол стандартқа сай келеді, келмейді, соны тексеруім керек. Сол үшін мына бірнеше осында орналасқан қондырғылар бар, соларды тексеріп білу үшін. Ал біздің жағдайда ол тексеруден өтпей қалу деген ол өте сирек кездесетін жағдай. Біз басынан бастап бірінші шыққан өнімді бірінші сәтінен бастап ступенчатый контроль деп айтамыз, соны тексеріп келіп осында кіргізген кезде ондай жағдайлар өте көп болмайды. Өте сирек кездеседі, ол жай ғана бір мәселелер болады, жаңағы жеңіл реттелетін. Айтқандай, кәсіпорында еңбеккердің әлеуметтік тұрмысын жақсартуға барынша қолайлы жағдай қарастырылған. Мәселен, жаңадан отау құрған жас жұбайларға 400 000 теңге, әрбір туылған балаға 100 000 мен 400 000 теңге арасында сыйақы беріледі. Сондай-ақ өз еркімен шетелге біліктілігін арттыруға барған жұмысшының оқу ақысы мен жүріп-тұру шығындарын компания толық өзі өтейді. Бұдан бөлек отбасылы жас мамандарға зауыт жанынан уақытша тұруға тегін жатақхана беріледі. Уақытыңызды бөліп, бізді осындағы өндірістің барысымен таныстырғаныңызға біз сізге үлкен алғысымызды білдіреміз. Бұл жаңа Қазақстан, бұл жаңа қоғам, келесі кездескенше аман сау болыңыздар.